Жахандық антидопингтік агентство алдағы 4 жыл бойы Ресейді олимпиада ойындарына қатыстырмайтын болды. Яғни Ресей елі келер 2020 жылы Жапонияда өтетін жазғы олимпиадаға, 22 жылы өтетін қысқы олимпиадаға мемлекет ретінде қатыса алмайды деген сөз. Сондай-ақ ресейлік аяқдопшылардың тағдыры да бұлыңғыр болып отыр. Келер чемпионат Катарда 2022 жылы ұйымдастырылады. Бұл жағдай қазір спортта өнер көрсетіп, медаль еншілеп жүрген спортшыларға өз әсерін тигізеді. Қазіргі таңда үлкен спортқа ауысуды күтіп жүрген спортшыларға да бұл залал тигізбей қоймайды. Мүмкін олар келер жылдары Ресейдің атынан өнер көрсете алуы мүмкін. Мен бұған сенемін. Уэйттің атқарушы комитеті шешімді Лазандағы жиналысты қабылдады. Олар ресейлік тараптың 2019 жылдың қаңтарында берген мәліметтерінде көзі жойылып, немесе жүздеген допинг тестері өзгертілген деген тұжырымға келді. Уэйттің сарапшылары мәскеулік допингке қарсы зертханасы кем дегенде қолдануға тыйым салынған 145 жағдайда жасырып қалды деп отыр. Яғни мамандар 2012 жылдың қаңтары мен 2015 жылдың тамызындағы спортшылардан алынған тест нәтижелері туралы айтып жатыр. Бүгінгі жиында біздер санкцияны осы манипуляцияны жасаған азаматтарға қарсы салып отырғандығымыз өте маңызды оқиға дедім. Біздер Ресейдің допинг шанжалына ешқандай қатысы жоқ, кінәсіз спортшыларға есігімізді айқара ашып отырмыз. Ресейдің 21 күн ішінде апелляцияға бере алатын уақыты бар. Уэйттің шешімі 21 тәуліктен соң, немесе ресейлік тараптың апелляциясы спорттық арбитраж сотының шешімінен соң өз күшіне енеді. Егер спортта ресейлік тарап шектеулерді алып тастай алмаса, ресейлік атлеттер қос олимпиадада нитратты байрақ пен ресейдің туынсыз өнер көрсететін болады. Ең бірінші олар допинг заңнамасын бұзбағандығын дәлелдеулері керек. Дүниежілік сауда ұйымы апелляциялық органы өз жұмысын тоқтатуы мүмкін болғандықтан күрделі мәселеге тап болдық деп жариялады. Тоқыраудың қашан аяқталып өз шешімін табатын уақытын айту қиын. Өте ыңғайсыз жағдай, барлық тарап мәселені тезірек шешу керектігін біліп отыр. Дүйсенбі күні ақыш сауда дауын қарайтын апелляциялық органға көмектесуге арналған жобаны қолдамайтын жеткізді. Дональд Трамптың әкімшілігі аталмыш орган өз құзыретінен тыс жұмыс атқарады деп есептейді. Сол себепті америкалықтар жаңа вакантты орындарды бекітуге кедергі келтіріп келеді. Соңғы уақытта дауларды кем дегенде 3 судья шешетін болды, алайда 2 судьяның құзыреті 10 желтоқсанда аяқталды. Бас директор жақын уақытта саяси бағыттағы белсенді кеңес жүргізетіндігін жариялады. Олар апелляциялық органның мәселесін шешу үшін проблеманың төркінін анықтап, оны зерттеу керектігін айтады. Дүйсенбі күні дүниежүзілік сауда ұйымы кикілжіңді шешу үшін талпынып көрген еді. Алайда ақштың өкілдері ұйым құзыретінен шығып, судьялар дүниежүзілік сауда ұйымының ережесін сыйламайды деген уәждерін жеткізді. Дүниежүзілік сауда ұйымының Қытайға қатысты ұстанған қарым-қатынасы Вашингтонның көңілінен шықпай отыр. Олар Пекинге субсидия беру мәселесінде сенім білдіріп, ақштың шараларын қолдамай демпингке қарсы шыққан болатын. Егер апелляциялық орган өз жұмысын тоқтататын болса, 11 арыз қаралмай қалмақ. Сондай-ақ сауда сотына жолданған 100 істі де кейінге шегеруге тура келеді. Малайзияның денсаулық сақтау министрлігі Барнауы аралында өмір сүретін ауыл тұрғындарына полиомиелитке қарсы екпе тағайындайтын мәлімдеді. Бұған соңғы 27 жылда қауіпті вирустың таралуы себеп болып отыр. Диагноз 3 айлық сәбиге қойылған. Мұндай кеселдер тіркелгенде біздер жұмысымыздың белсенділігін арттыратын боламыз. Біздер атрофикалық паралич пен осысында сырқат түрлерін іздей бастаймыз. Біздер қауіпті аймақта жұмыста шапшаң жасайтын боламыз.
Малайзия 2000 жылдары палеолимитті толыққанды жеңдіктеп жариялағанды. Бұған дейін 8 жылда бірде-бірлет мұндай сырқат түрі тіркелмеген еді. Қазіргі кесел Филиппиндегі палеолимиттің асқынған жағдайына байланысты туындап отыр. Қыркүйек айында аталмыш елде ондаған жылдан соң осы сырқат таралған еді. Сараптама көрсеткіштерінде малайзиялық бүлдіршін филиппиндік жағдаймен генетикалық байланысы болуынан жұқтырғандығын анықтапты. Біздер екпемен барынша көп адамды егуге жоспарлап отырмыз. Екпе алатын жандардың қатарында қауымдастық өкілдері мен байырғы тұрғындар бар. Барлық азаматтарға екпе міндетті түрде жасалатын болады. Палеолимитті балалар омыртқасының параличі деп те атайды. Қауіпті кесел омыртқадағы сор сұйықтыққа зақым келтіреді. Австралияның көптеген өңірінде тіркелген табиғи өрттен Сидней аспан қалың туман шарлаған. Қазіргі таңда оңтүстік Жаңа Уэльс пен Виктория штаттарында 100-ге жуық өрт ошағы тіркелген. Қызыл жалының басым көпшілігі Жаңа оңтүстік Уэльске таяп қалыпты. Олардың жартысынан көбі әлі бақылауға алынбаған. Кейбір аудандардың өртке оранғанына бір аптадан асыпты. Сидней солтүстігінде орналасқан 60 шақырым қашықтыққа ұласқан ұлттық саябақта қызыл жалының құрсауында қалды. Мына Сидней орталығынан Австралияның барлығын өрт шарпыған көріп отырмыз. Әсіресе қызыл жалын жаңа оңтүстік өлісте көп. Мына өрт апталап жануда, сол себепті штаттарда айтылған ескертпелерге құлақ асып жаңалық қарап отыруды сұраймын. Өрт сөндірушілер Австралияның шығыс жағалауында тағы өрттің тұтануына дайындықты бастап кеткен. Себебі өңірде 40 градустан астам ыстық пен екпіні қатты жел орнайды деп күтілуде. Қызыл жалын адам көп шоғырланған аумаққа таралады деген қауіп бар. Мына Жанат ғаламтордың жұлдызы атанды. Немістің Эрфуттағы рождестволық жәрменкесінде оны байқап қалады. Жабай жануар ашы су ұрттап алған сияқты шайқалып жүріп келе жатыр. Алғашында ол асықпай трамвай рельстеріне өтеді, кейін баспалдаққа барып орналасады. Мен қаланың ішінде көшенің қарсы бетінде жанатты көрдім. Алғашында оны өліп қалды деп ойлаған едім. Алайда ол қимылдай жөнелді. Екі күзетші оны өтіп бара жатқан адамдардан кәдімгі қорғап жүрді. Жанат өте бақытсыз көрінді. Менің ойымша ол уланып немесе мас болған сияқты. Кейін оқиға орнына өрт сөндіру көлігі жеткен. Жануарды арнайы көлікке отырғызып, мамандар алып кетіпті. Алғашында бақ өкілдері жанатты жергілікті жануарларға арналған орталыққа апарды деп ақпарат таратты. Алайда Эрфуттың жануарларды қабылдайтын орталығы бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтыны туралы Facebook парақшасында жазба қалдырады. Кейін қалалық кеңестің баспасөз хатшысы жануарды жібере салуға ереже рұқсат бермегендіктен оны атып тастағандарын мәлімдеді. Оның сөзінше ветеринар жанаттан төбетте шалдығатын кеселдің симптомдарын анықтапты. Бұл кеселден үйт төбеттері мен мысықтар мүгедек болып немесе өліп қалуы әбде мүмкін. Сондай ақ осы сырқат төбеттікті жануарлар арасында да кең таралады. Ал жанат болса осы тұқымға тиесілі. Неміс заңнамасына сәйкес жанаттар зиянды жануар деп танылған. Оларды аулай беруге болады. Таллин орталығындағы алаң азиялық ертегілік орманға айналды. Эстония астанасында шамдар фестивалі өткізілуде. Мұнда 40 метрлік аспан асты елінің символы дракон да, ормандағы бұғылар да бар. Барлығы Таллин саябағын 25 фигура безендірді. Олар 10 мыңнан астам жарық диодты шамдардан тұрады. Эстониядағы жарық күні қыста 6 сағатқа жалғасатынын ескерсек, бұл солтүстік көз үшін нағыз ләззат. Күз бен қыста елімізде қараңғы тез түседі, сондықтан шамдар мерекесі Эстония үшін таптырмас мереке. Әр шам жібекке оралған бірегей металл каркас жалпы аталмыш матаның 2 шақырымдай көлемі жұмсалды. Ол жерде Қытайдан 16 шебер еңбектенген, әр біреуін құрастыруға 40 сағаттай кеткен. Шамдар фестивалі Қытайда 2000 жыл бойы тойлануда. Дәстүрхан династиясының кезінде пайда болды. Қытайлықтар үшін шамдар үміт символы болып келеді. Шамдар фестивалі Қытайдағы ескі отбасылық мереке. Адамдар жарыққа құрмет көрсету үшін бірге жиналып түн өткізеді. Олар болашаққа үмітпен қарайды.
Қытай шамдары Эстония саябағын қаңтар айының ортасына дейін әшекелеп тұрады. 100 мыңнан астам халық келеді деп күтілуде. Берлин саябағындағы кішкентай пандалар есімге ие болып көпшіліктің назарына ұсынылды. Бұдан өзге олардың екеуінің аталық жынысты екендігі белгілі болды. Қонжықтарға 2,5 ай толды. Олар Германияда туған алғашқы пандалар. Қытай дәстүріне сай оларға туылған соң 100 күн өткесін есім беріледі. Сонымен оларға көптен күткен арман дегенді білдіретін «мен сен» және орындалған арман деген сөзді білдіретін «мен юан» деген аттар қойылды. Егей ана панда қос қонжықты дүниеге әкелсе, әдетте біреуін қалдырады. Алайда зообақ қызметкерлер қулыққа барып анасын балаларын кезекпен кезек емізуге ұсынылды. Туылған кезде қонжықтар салмағы 146 және 136, туылған кезде қонжықтар салмағы 186 және 136 граммды құрады. Қазір бұл толық 6 келілік бамбук аюларына айналды. Қонақтар оларды әзірше көре алмайды. Олардың жүрі банасымен бола тұруын күте тұрамыз. Бұл келер жылдың басында болады деп үміттенеміз. Тез өсуде, күніне 100 граммнан қосады. Бұл көп. Қытай өз пандаларын әлем бойынша зообақтарға жалға береді. Барлық туған қонжықтар анасыз өмір сүре алатын жағдайға жеткен соң Қытайға қайтарылады. Мэнсэн мен Мэн Юан Берлин зообағында 2-4 жыл аралығында тұрақтайтыны белгілі. Краковта 77-ші дәстүрлі ветевтер сайысы өткізілуде. Қолдан жасалған Рождество сахналарын жүздеген адам шеру ретінде көрсетіп шықты. Мұндай құрылымдарды краковтық шопкалар деп атайды. Оларды кастельге ипінде жасайды. Түрлері өте көп. Фольгадан жасалған балалар шопкасынан бастап шеберлер еңбектенген өнер туындыларына дейін. Магна аталмыш вертеп бойынша жұмыстануды наурыз айында бастап кеткен. Мен үш корольді орындарынан қозғалтатын құрылғыға орнаттым. Олар шамовар періштенің артынан есет, сонымен қатар Краков аңыздарының кейіпкерлерінің мүсіндері бар. Олардың арасында айдаһар да бар, алайда ол қорқыныш тудырмайды, себебі Иса пайғамбарға таңсық. Мен өз вертепімді 2 ай бойы жасадым, қиын болды. Мен құрылымда пицца қорапшаларынан алып жасадым. Менің уақытым аз болды, бірнеше күн ғана шыныдағы маникюрыны жасадым. Бір бөлігін әкемен бірге жасап едім, бірін түрлі сабақтарда құрастырдым. Мені әулие Анна шіркеуі шабыттандырды. Алғашқы Краков вертептерін 19-ші ғасырда тас қалаушылар мен ағаш шеберлері жасай бастаған. Бұл оларға мереке қарсаңында нәпақа тамуға көмек береді. 2018 жылы ЮНЕСКО Краков шырпыларын құру дәстүрін материалды емес мәдени мұралар тізіміне енгізді. Арнайы киім киіп алған мына Санта-Клаустың алдында күрделі тапсырма тұр. Ол Рождество шашасын аквариум түбіне орнатуы керек. Оның тереңдігі 4 метр. Үстіне Будапешт океанариумының түбінде мекен ететін 7 акула кедергі келтіруде. Акулаларға шырша өте ұнайды, ал біз олар шыршаны бірден құлатпаған үшін қуанамыз. Сондықтан арасында су түбіне түсіп ағашты дұрыстап қоямыз. Жалпы оған ешкім мән бере қоймайды. Су астындағы шырша бұл дәстүрге айналды. Биылғы жылы жаңашылық енгізілді. Ендігі кезекте акулалар су астында тамақтандырылмайды, себебі барлығы бірдей келіп таласып қалады. Жануарларды қорек алу үшін су бетіне кезекпен келуге үйретуде. Бұрын әр сенбі сайын акулаларды да мақтандыру үшін сүңгейтінбіз, ал қазір барлығы бірге емес кезекпен келу үшін үйретудеміз. Тропикариум океанариумы Будапеште 20 жыл бұрын ашылды. Олар 8 тақырыптық залдарға бөлінген. Жалпы ауданы 3000 шаршы метрді құрайды. Сондықтан Шығыс Европа бойынша ең ірі океанариумдардың бірі саналады. Ой,